21 шүжи физигис туралы, хасасыз туралы кетсеңиз. Я жарысқа шын айтқанда көп дайындалдым, 4 ай уақыт осы жарысқа кетті. Қарсыласты да көп зерттедік, көп дайындалдым. Оңай қарсылас емес. Рекордты жақсы, бұдан кейін әлемдік үлкен додаларға көтерілумен көптеген септігін тигізіп жатыр. Қазірдің өзінде маған көптеген жарыстардан әлем чемпионының атаққа таласуға ұсыныстар келіп жатыр. Алла бұйырса, соған дайындалдым. Жалпы тактика қандай болды жекпе жекте? Енді ол шын айтқанда өте менен үлкендеу біраз күштілеу жігіт, шын айтқанда енді оны жасып бірден соққыға жағамыз деген ойды қойып, оны сәл аяғы жүргізіп, сәл шаршатып, содан кейін ары қарай қатты соққыға жасауға жоспарлаған. Негізі 6-7 раунд деп жоспарлағанбыз өзімізді. Қазақ елінде тұңғыш рет Қазақстан ұлттық арнасында сіздің жекпе жегіңіз көрсетті. Жалпы қазақ елінің қолдауын сездіңіз бе? Жоқ, мен шын айтқанда әр жолғы жарысымда мен қолдау сеземін негізінде. Өйткені мен білемін, артымда мен нағыз қазақ деген ұлттығының тақымын қысып отырғанын мен сеземін. Ол телевизорда көрсетсін, көрсетпесін, ол бір басқа да. Жалпы мен өзім сеземін, мен халқымның мен үшін қатты тебіреніп, әр жолғы жарысым болсын, кішкентай болсын, үлкен болсын, бәрінде көңіл бөліп отырғанын білемін. Сол үшін ойлаймын, бұны сол жеңістердің қатарына. Жоспар қазір жаңа айттым, ұсыныстар келіп жатыр деп. Келесі жекпе жек қашан өтеді? Соған дайындалу керек. Қазақстанда бола ма? Жоқ, Қазақстанда мүмкін келер жылы өткізерміз. Биылы өйткені шетелдерде маған көп ұсыныстар келіп жатыр. Мен өзім ойлаймын, Қазақстанда жай жарыс емес, өзімнің ең үлкен жарысым осы Қазақстанда өтсін. Қытайда болады деп есің? Оны білмедім, енді оны менің жекпе жек ұйымдастыратын менің өзімнің командам бар, солармен сөйлесіп отырмын. Әлі белгісіз қашан өтеді, ең келесі жекпе жек қашан? Белгісіз. Рахмет, өте қуаныштамын. Бір қалады көп елде қысқа сұрақ, қалады бір жекпе жекте қанша гонорар алады? Шын айтқанда айттым ғой мен сіздерге, мен осы 20 кездесудің бәрінде мен шын айтқанда қаржылай ешқандай сыйақы алып көрмедім. Өйткені мен басқалардан ақша алу үшін ол жерде мен жүрген жоқпын да. Мен кім шыққысы келеді сонымен шығып жатырмын. Маған ақша бермесеңдер шықпаймын деп жатсам, мен онда осы күнге дейін мүмкін 5 кездесу өткізу мүмкін еді. Сол үшін осылай 21 кездесудің барлығына Бауыржан ағамыз ол миллиондаған қаржыларын бөледі. Ол жерде ол кісі бір өзінің жеке басының қамы емес, екеумізде де бір идея бар, бір ғана мақсат бар. Ол жерде тек қана қазақтың көптігі, қазақ қаладағы абыройы бізге қымбат. Сол мақсатпен жүргеннен кейін маған шын айтқанда дүние қолдың кірі аталымыз айтқан ғой өзі. Қолдың кірі, сол үшін бізге қазір біздің Қазақстанда жас мемлекетте біз секілді жастардың қазақ елінің намысын көтеру ең қымбат деп ойлаймын. Ағайдас, жалпы мынау спорттан бейхабар кейбір жандарды сізбен Головкинді бір рингте жолықтырғысы келеді да, осының бір нақты нүктесін қойсаңыз қазір айтып шығып жақсы. Нүктесін шын айтқанда қойдым да, өткенде де біраз сұхбаттар бергенмін. Шын айтқанда екеуміз де қазақпыз ғой. Геннадий өзін қазақпын дейді, мен де өзімді қазақпын деймін. Екеуміз де қазақтың көптігі, қазақтың абыройы қымбат шын айтқанда. Сол үшін ойлаймын, Геннадий менен жасы біраз үлкен, оны аға ретінде де, досым ретінде де қазақтың біздің туын көтеретін батыр ретінде сыйлаймын. Ол батырымыз туды көтеріп, ту жығылмай алдымызда жүрсе, біз соның артында туының жығылмауына көмекші болып жүргеніме мен өзімді өте қуанышты, соған жарағаныма өзім бақыт сезінемін. Жалпы ақштағы кәсіпқой бокстың жағдайын білетін адам ретінде Канело Альварес пен екеуінің арасындағы жекпе жек қашан болуы мүмкін? Жалпы ол қашықтап жүргенде айтылады. Бұл енді шын айтқанда үлкен кездесулердің бірі ғой, жауапкершілік күшті. Сол үшін ойлаймын, осы бір екі жылдан қалмауы мүмкін деп ойлаймын. Жақсы, рахмет. Болды ма?